Ордабасы ауданында мақта алқабы ұлғайып келеді. Қазіргі таңда ауданда өндірілген мақта талшықтары шетелге экспортталуда. Мақта терім науқанының барысымен танысып қайтқан арна тілшісі толығырақ айтады. Ордабасы ауданында ауыл шаруашылығы қарқынды дамып келеді. Мәселен, өңірдегі ірі мақта өңдеу зауыттарының бірі Нұр Агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бүгінде мақта талшықтарын шетелге экспорттауда. Мұнда жергілікті диқандармен қатар Шардара мен Иқаннан келген шаруалар өз өнімдерін өткізіп, нәпақасын тауып жүр. 2016 жылы жұмысын бастаған нысанға салынған инвестиция көлемі 250 миллион теңгеден асып жығылады. Бүгінде кәсіпкерлер зауытта әзірленген мақта талшықтары Чехия, Белоруссия мен Молдова сынды мемлекеттерге экспорттауда. Күзгі науқан кезі, қазір мақта терім болып, диқандармен отырған өзіміздің келісім шарттарымыз басқамыз бар. Сонымен қабылдап, қазір мақта қабылдап атқан уақытта келіп тұрсыздар. Жылдық қуаты 30 мың тонна. Біз енді сол өзіміз 30 мың тоннаны межелеп отырмыз, ал қабылдаймыз да мақтаны. Алла берсе, сол мақтаны жинасақ, содан сол мақта талшығын шығарып, оны енді өзіміздің келісім шарттарымыз бар. Сол келісім шартпен мынау Чехия мен Молдова мен соларға өзіміздің келісім шартпен сатамыз енді сыртқа. Серіктестік 300-ге жуық адамды жұмыспен қамтып отыр. Оның 230-ы жергілікті тұрғындар. Сондай-ақ 8 азамат нәтижелі жұмыспен қамту бағдарламасы аясында осы зауыттан екі қолына бір күрек тапқан. Ордабасы ауданындағы мақта өңдеумен айналысатын тағы бір нысан Ордабасы Агро ауыл шаруашылық өндірістік кооперативі. Бүгінде бірлестіктің мақта қабылдау бекетінде 900 тонна мақта жинап үлгерген. Біздің кооператив 2016 жылы қайта құрылғанбыз, мына жаңа заңға байланысты. 2006 жылы қазір бізде мүшелеріміз 35 шаруашылық бар, 2200 гектардай суармалы жеріміз бар. Сол жерде мақтамен, мақта, жүгері, жаңа жоңышқа сондай дақылдарды орналастырып отырмыз. Қазір мына көріп тұрғандарыңыздар, қазір мына жерде осы кооператив мүшелерінің жинап атқан мақтасы, ертең осы үлкен бір мекеме, завод, өңдейтін заводпен келісімшартқа тұрып, сол жерге өңдеуге өткіземіз. Биылғы мақта терім науқанына 83 техника жұмылдырылған. Айта кетейік, қазір ауданда 4 мақта қабылдау бекеті жұмыс жасайды. Былтыр мақта бағасы 120-130 теңгеден болса, қазір 180 теңгеге көтерілген. Ақ алтын жинаған ордабасылық диқандар биыл өнім көлемін арттырамыз деп отыр. Салтанат Рүстембек, Нұрболат Әмір, Нар Ньюс.